Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 31 мамырға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылар, шынайы жақсы көруді үйренуіңіз керек. Сонда сол сезімді сізге де сүйген жаныңыз бере алады. Достарыңыздан кеңес сұрауға жүгірмеңіз. Сіз өзіңіз шешім қабылдап, сол үшін жауапкершілікті өз мойныңызға алып үйренуіңіз керек. Торпақ. Бүгін өз қабілетіңізді барынша пайдаланыңыз. Асығыс шешімдерден аулақ болыңыз. Асығыс шешім қабылдамаңыз. Егіздер. Жақсы көңіл күй сізге қанат сыйлайды. Бүгін көптен бері хабарласпай кеткен адамыңызға қоңырау шалыңыз. Сонда бәрі ойдағыдай болады. Өз болашағыңызға күмәнданбаңыз, бәрі жақсы болады. Шаян. Бүгін бүкіл әлем тек сіздің айналаңызда айналғандай әсерде боласыз. Ләззат алыңыз, өз мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыз. Арыстан. Бұл күн арыстандар үшін өте жақсы басталады. Таныс емес ортада болуыңыз мүмкін. Қоғамдық ойын сауыққа баруға ең жақсы күн емес. Үйде болғаныңыз дұрыс. Бикеш. Бүгін бәрін баурай аласыз. Жақсылап таза ауа жұтып, серуендеп алыңыз. Бұл сізге өте жақсы әсерін береді. Таразы. Бүгін көп нәрсені жасайтын боласыз. Өз жұмыс қабілетіңізге таң қаласыз және одан үлкен рахат аласыз. Егер бүгін бірдеңе жақсы болмаса, сіз дүрбелең салмаңыз. Өміріңізде махаббат пайда болған кезде достарыңызды ұмытып кетпеңіз. Болмаса, достарыңыздың бәрі ренжіп қалуы мүмкін. Сары шаян. Бүгін қандай жағдай болмасын, неге деп сұрамаңыз, не үшін деп сұраңыз. Сонда барлығына жауап ала аласыз. Мерген. Бүгін мен жасай аламын деп айтуыңыз керек, себебі бүгін сіздің қолыңыздан барлығы келеді. Ешкімді алдауға тырыспаңыз, әйтпесе сіз өзіңіз ақымақ болып қаласыз. Қатты сөздер айтудан аулақ болыңыз, сонда сізге ешкім қарсы шықпайды. Тау ешкі. Бүгін ұзақ уақыт бойы шетке сырылып келген шағын жұмысты аяқтауға тамаша уақыт. Ар ұжданыңызды жуа алмайтын нәрсені жасамаңыз. Су құйғыш. Сіздерге алғашқы қадам жасау оңайға соқпайды, бірақ солай жасасаңыз, дұрыс шешім қабылдайсыз және өкінбейсіз, өйткені бұл қадам сіздерді бақытты етеді. Барлық әрекеттеріңіз ойластырылған болуы керек. Балықтар. Бүгін барлық қарындаш түстері сіздің қолыңызда, сондықтан өз күніңізді қалауыңызша өзіңіз бояй аласыз. Өздеріңіздің жақындарыңызға деген жылы сезімдеріңізді білдіріңіздер. Махаббат тек сөз емес, одан да көп әрекет екенін ұмытпаған жөн. 31 мамырға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.